қостанай облысында карантин талаптарының сақталуын қадағалау күшейеді бұған мониторингтің топтар жұмысының тиісті нәтиже берме себеп бір апта ішінде мыңнан аса нысан тексеріліп тек 49-ның шектеу шараларын бұзғаны анықталған запах наркотических средств присутствует тут тәртіп бұзғандардың дені той томалақ өткізіп туған күн тойлағандар алайда көптеген аудандарда мониторингтік топтар тарапынан карантин талабын сақтамаудың бірде бір оқиғасы тіркелмеген арнайы штабтың отырысында облыс басшысы бұл тексерістің нақты іс жүзінде жүргізілмеуінен екенін айтты сондықтан бақылаушы органдардың жұмысын жүйелеу қолға алынады шектеуге шекесінен қарағандар енді тек ескертумен құтылмайды бірден жазаға тартылады көкше жұрты тойдан тыйылмай тұр мұнда демалыс күндері алты мейрамхана жұмыс істеген оның біреуінде ас берілсе қалғандарында жүзден астам адам жиналған тойлар өткізілгені әшкереленді сондай ақ жексенбіде орталық базар сауда үйі жұмыс істеген сенбі жексенбіде көкшетауда карантин талаптарын бұзған барлығы 26 алты нысан анықталды батыс қазақстанда ауыл әкімі дүркіретіп той жасады орал қаласында ұйымдастырылған салтанат туралы ақпар қонақтар түсірген суреттер мен жазбалардан белгілі болды әзірге еңбек демалысындағы әкім жауапқа тартылған жоқ алайда істің аяқсыз қалмаса анық ал павлодар қаласында тыйымды тыңдамағандар тексерушілер келгенде есікті жауып алып бір сағат бойы бардың ішіне тығылып отырған енді олардың бәрі әкімшілік жауапқа тартылады ойын сауық орны сағат жиырма үш нөл нөлден кейін жұмыс істеуге отыздан артық адам жинауға болмайтын туралы талаптарды бұзған ел астанасы нұрсұлтанда тексеру кезінде караоке барда отырғандар екінші қабаттан секіріп қашты оқиға 25 бесінші қазан күні түнде соба деп аталатын нысанда болған тәртіп сақшыларының айтуынша ғимарат алдында тұрған келушілер полицияны көріп барға қашып кірген артынша терезеден секіре бастаған абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ дәуренбек әбдібек қыдырәлі ахметбеков қазақстан ұлттық арнасы аймақтардағы тілшілер көмегімен